السلام عليكم بعض ميغاغا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كويس نجم بارك الله الله باش خوش كنت كرد جاهزة خوش غير كرد وزير نسيح في فرما غير خوش كيلنس جاهزة جاهزة بارك محمد ربي قلبك يكزا عصر هذا نشغل الله بكريكي هذا إن كيشي بجوتنات بز يترك بس تايبريك بولكس بارك يلا الله يكون قد سخبات اسفح صوت бұйырсаң мынау көрермендеріміз келе ескерткен болатынбыз өзіңізбен сұхбат болатын алла нәсіп қылса арнайы бір көкейді мазалағанса оларымыз бар бір сағаттың аясында сұхбат құру жоспарда бар енді көрермендеріміз де көріп отқан болар енді балғынбек аға өзіңіз де мына көріп отырған көрермендеріміздің кәдесіне жарайтын өмірлік әжетіне жарайтын жақсы қағидалар кеңестер күтеміз бісміллә бастаймыз ба онда аға Бисмиллах бастайық. аха бәрекелді Балғынбек жалпы мынау ақындық алладан берген бір қабілет қой бұл енді талай өнер адамына талай адамға беріле бермейді бұйыра бермейді тіпті ана пайғамбарымыздың өзіне нәсіп болмаған екен енді сіздің түсінігіңізде ақындық өнер өлең деген не және де оны жазу соншалықты қиын ба осыдан бастайықшы аға Ойбай, үлкен, үлкен маңызды ауыр сұрақтан бастадым ғой. Жарайды, ең алдымен мына парақшамызға қосылып жатқан оқырмандарымызға, тыңдаушыларымызға ассалаумағалейкум деп сәлем берейік. Сәлем сөздің анасы дейді қазақ. Барлықтарыңызға Аллаһтың тыныштығы, амандығы, берекеті, рахметі жаусын. Бүгін біздің сұхбатымызды тыңдап, өздеріңіз керегін аларсыздар ішінде. Енді Құлжан бауырым, сұрағыңды ақындықтан бастап жатсың. Әрине, ақындық бола ма, жоқ басқа қабілет, басқа өнер түрі бола ма, қандай өнер болмасын, ол Алланың берген сыйы. Барлық нәрсе Алладан ғой, Аллаһтан басқа күш те жоқ, қуат та жоқ. Сондықтан да қазақ өнер алды қызыл тіл деп жатады әрине. Өнердің түрі көп болғанмен соның ең алды тіл өнері, сөз өнері деп жатыр ғой. Сондықтан да қасиетті Құранның өзінде Алла Тағала шығара деген үлкен сүре түсірсе, бұл ақындардың мойнында жалпы осы сөз ұстаған адамдардың мойнында үлкен жүк тұрғанын көрсетеді. Әрине, өзінің қиындығы бар, өзінің ләззаты бар, өзінің жақсылығы бар. Бұл ақындықта тұрған үлкен нәрсе бар. Енді кез келген, тек ақындық емес, кез келген нәрсенің сұрауы бар ғой. Қазақ айтады, судың да сұрауы бар демей ма? Сондықтан да бүгінгі Алла берген әрбір нығметтен сұралатынымыз анық қой. Ол денсаулық бола ма, ол жастық шақ бола ма, ол басқа енді Алланың нығметін санасаңдар, оған санына жете алмайсыңдар дейді ғой. Сондықтан да барлық нығметінен сұраламыз, бірақ та соның ішінде екінің біріне бұйыра бермейтін. Енді денсаулық, ақыл, сезім барлығын құлдарының бәріне берген ғой Алла. Аса қамқор, енді кейбір пенделерін аурумен, басқамен, кедейлікпен, әртүрлі сынақтар сынап жатқанмен жалпы адамзат баласына сондай қамқор дүниеге келмей тұрып қамын ойлап қойған Алла көптеген нығметтерді сұрамаған пендесіне де үйіп төгіп бере береді. Ал ақындық деген жүгі ауыр әрине. Бұл Алладан берілген өнер, сөзде сиқыр бар дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Өзі сиқыр болғаннан кейін бұл өте қауіпті нәрсе. Ол егер жақсы жаққа пайдалансаң, бір сөз бір сөзге нұрын себеді ғой. Адамды елтеді, адамды еліктіреді, адамға ләззат сыйлайды, адамды аямай жаралайтын кезде болады, жанын емдеп жазып жіберетін кезде болады. Сөз деген бір ауыз сөз өте үлкен күшке қару сияқты да. Сондықтан да енді адамға бұл өнер берілгеннен кейін бұның жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ең алғаш пайғамбарлық келіп Аллаһтың бірлігіне шақырып жатқан кезде мұсылмандыққа бір Аллаға тауқидке шақырып жатқан кезде исламның алғашқы уақыттарында пайғамбарға жағылған жаланың бірі бұл ақын деген жала болды, бұл көріпкел, сиқыршы деген жалалар болды ғой. Соның ішінде ақын деген жала болды. Яғни ақын деген өзінің көңіліне еріп ойына, енді бірде Алла салу да мүмкін, ойына өзінің нәпсісі де салуы мүмкін, болмаса шайтан кеп те сыбырлауы мүмкін. Соны шабытпен әртүрлі пайдалана береді ғой. Сондықтан да жаңағы әлгі ертегі түбі шын, бақсының түбі жын деген сияқты ақындықтың да ар жағында енді үлкен бір тылсымдар бар ғой. Сондықтан да пайғамбарға ақын деген асақ бір жақсы мақсатта жабылған жоқ негізі.
бұл ойына келгенін сөйлей беретін, өте шешен, кез келген адам баурап алатын қабілеті бар. Сондықтан да бұған көп сене бермеңдер. Бұның ар жағында алдауы мүмкін, өтірікші болуы мүмкін, қазап болуы мүмкін, елді адастырушы болуы мүмкін, ата-баба дініне қарсы шығушы, жаңадан бір нәрсе ойлап тауып жатыр деген сияқты түрлі жалалар жабылды. Соның ішінде бұл ақын дегенде жала жабылды да. Сондықтан да бұның жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Жалпы дінімізде ол ақындық қайтарылмайды. Керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қасында расында да Аллахты бірлеген, Аллахты мадақтаған, халқының бәрін жақсылыққа шақырған, жамандықтан қайтарған сонда мықты мықты ақындар болған. Соның бірі Хасан ибн Сабит деген пайғамбарымыздың сахабасы болған. Енді біздің қазақ әдебиетінің өзі бастауында Асан Қайғы деп айтамыз ғой, сол Асан Қайғының әкесі Сабит. Асан Қайғы Сәбит ұлы деп аламыз. Енді жаңа пайғамбарымыздың қасында Сәбиттің де әкесі, Хасанның да әкесі Сәбит болып тұр. Бұл жерде бір сәйкестік па, жоқ басқа нәрсе ма білмейміз. Дегенмен де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ақындарды дұрыс сөз айта білген, иман келтіріп хақты сөйлей білген ақындардың дәрежесін өте жоғары көтерген, бағалаған. Өйткені араб әлемінде өзі ақындық сөз өнері өте жоғары бағаланған ғой. Сол заманда өзі қандай пайғамбар қандай бір мұғжизамен келетін болса, сол нәрсе қатты дамыған кезде келеді. Мысалы Мұса алейхиссаламның кезінде сиқыршылық қатты дамып кеткен кезде Мұсаға сондай бір мұғжизалар берілді. Өйткені сол сиқыршылардың бәрін асып түсетін, бәрінің мысын басатындай үлкен бір белгілермен келді Аллахтың құдіреті, күшін көрсететін мұғжизалармен келді. Тура сол сияқты Иса алейхиссалам заманында, сондай бір медицинаның дамыған заманында өлгенді тірілтіп, көзді соқырдың көзін ашқандан басқа барлық аурулар емдеп жазылды. Сол кезде жазылмайтын ауру болса, бір алапес болса, Иса алейхиссалам оны да жазды. Көзі көрмейтін адамның көзін сипап, оның да көзін көру не себеп болды? Тіпті өлген адамның өзін тірілтті. Бұл да Алланың мұғжизасы. Яғни медицина қатты дамып кеткен. Ал енді ислам дінінде Құран мұғжиза болғанда, Құран білесіз ғой, басынан аяғына дейін ұйқас. Сондай бір керемет, бір Аллахтың өзі қандай ұлық болса сөзі сондай ұлық қой. Сондықтан да Құран деген үлкен мұғжиза бұл қай кезде түсті? Араб жазирасында ақындықтың қатты бір дамып кеткенін, өте бір шырқау шегіне жеткен ақындардың өлеңі апта сайын бірінікін бірі басып өтіп, ең мықты өлеңдерді жаңағы қағбаның қабырғасына жазып қойып, ол мықты өлең болса әлгі хит деп әндердің хит бір несі болады ғой, хит парад дей ма, хит парад деп бір апта сайын бір мықты әндерді эфирден шығарып отырған ғой, сол сияқты ең мықты мықты өлеңдерді, озып шыққан өлеңдерді қағбаның қабырғасына іліп қоятын болған ол ақынның даңқы. Ойлаңыз енді, бүкіл адамзаттың бет түзейтін құбыласында өлеңі жарияланып тұрған ақын қандай ақын? Сонда апта сайын ол өзгеріп отырған, кейбір өлеңдер бір ай бойы тұрған, өйткені одан асатын өлең жазатын ақын шықпай жатқан кезде ол ақынның өлеңі ұзағырақ тұрып қалған жаңағы қағбаның бетінде. Сондай сондай бір керемет ақындардың дәуірі, қара сөздің, өлең сөздің дәуірі дәуірлеп тұрған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам келді дағы Аллахтың Құран деген мұғжизасымен келді. Оны тыңдаған адам бәрі бұл адамның сөзі емес деп мойындады. Бұл ақынның сөзі емес, бұл адам ойлап табатын нәрсе емес. Өйткені оның ондағы үйлесім, ондағы әріптердің, дыбыстардың, барлық нәрсенің сондай бір адамның жүрегін тебірентіп бойына құйыла салған кезде ондағы сөздердің әрбір тереңдігі, біз енді араб емеспіз ғой, бірақ араб емес басқа ұлттың өкілдері де, тіпті христиан дініндегі басқа діндегілердің көбісі исламға келіп жатады, Құранды тыңдап тыңдап жүректері рахаттанып мағынасын түсінбесе де жанына ләззат беріп жатады. Сондықтан да үлкен мұғжиза. Ал енді жаңа өзің келгендей ақындық, бұның өзінің жақсы жақтары да бар, бірақ өте жауапкершілігі де үлкен нәрсе. Өзіңе кейде шабыт келген кезде, мен баяғыда бір айтқанымдай, кезінде елге қол соқтырған сөздеріміз кейін дінді түсініп шариғатты тани бастаған кезде сан соқтыратын сөздер екенін түсіндік деп, сонда ақын шабыттанып әртүрлі нәрсені айтып жібереді, байқамай нәпсісіне еріп кетеді. Сол кездегі бір халықтың шапалағы, қошеметі, көпшіліктің демеуі, жаңа алқалап отырып ақынға сондай шабыт беріп отырған кезде жаңа көңіл ауанына еріп отырып әртүрлі нәрселерді, қатесі болуы мүмкін, дұрысы болуы мүмкін, жанынан айтып жіберуі мүмкін. Сондықтан да келтірген адам әр сөзіне жауап беретінін білгеннен кейін аузындағы сөз өзінің тұтқыны
егер аузынан шығып кетсе, ол өзі сөздің тұтқыны болып қалатынын түсінгендіктен, түсінген кезде бұл өнердің ақындықтың жүгін тереңірек түсінеді деп ойлаймын. Алла риза болсын бауырым ерген, ғана ақындықтың мұсылман үшін, жалпы қазақ үшін маңызын айтып кеттіңіз ғой. Алла өміріңізге береке берсін. Енді бауырым ерген, ғана қазақ бақытты даладан іздеме, баладан ізде деп жатады. Ғой. Жақында жетінші рет әке атандыңыз, ғой. Пікірлерден де сізді құттықтап, жан жақтан құттықтап жатқандар көбеген. Қырғызстандық бауырларымызға жазған екен, ғой. Қызды болғаныңызбен құттықтап, жаңағыдай қырғыздарда 40 жылқы болды деп айтады дейді қызды болған адамда. Жалпы енді аға, балапанның ғұмыр жасы ұзақ болсын, қызыңызға София деп есім берген екенсіздер. Жалпы бұл ат кімнің құрметіне қойылған және де қандай да бір мән маңызы бар ма? Ат қоюда неге мән бересіз? Рахмет, мен мына сұрақтарға қарамаппын, деп өзім сөйлеп кетіппін, енді көріп жатырмын. Бізге сәлем беріп жатқандарға уағалейкум ассалам, құттықтап жатқандарға көптен көп рахмет, тіпті мына бауырлас қырғыз бауырларымызға тілегін батасын білдіріп жатыр екен. Алла разы болсын. Сіздерге де осындай жақсылықты, әр шаңыраққа Аллаһтан бала сұрағандарға Алла бала берсін, пана сұрағандарға пана берсін, дерттерінің жанына дауа берсін. Сіздерге де осындай жақсылықтар жұғысты болсын. Енді бұл Алланың бергені ғой, әрине үлкен сыйлығы, шүкір етеміз, лайықты түрде шүкір етуімізді Алладан сұраймыз, өйткені расында да Алланың берген нығметіне шүкір ету тілмен ғана шүкір ету емес, ол амалымен соншалықты риза болып жүрекпен шүкір ету, ол жүректегі ең ауыр амал ғой ықылас деген. Ең жеңілі де ықылас, ең ауыры да ықылас исламдағы. Сондықтан да сол иманымызды қайта қайта жаңалап отыруға міндетті болып қаламыз. Расында да мынау ұлан байтақ жерді бабаларымыз бізге қалдырғаннан кейін ол бір мақтаныш үшін емес, шынымен де осы даланы біз қара көздермен толтырмасақ, ертең тәуелсіздігіміз біздің осынша бабалардан қалған мұраның барлығы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетуі мүмкін. Сондықтан да Аллаһтан барлықтарыңызға салихалы өз қасынан ізгі ұрпақ беруін сұраймын. Ұлдарыңыз көп болсын, қыздарыңыз көп болсын, қыздарыңыз ибалы болсын, ұлдарыңыз иманды болсын. Алла тағала нәсіп етіп, София деген қызымыз келді дүниеге. Енді бұның есімін әрине пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүйікті жұбайларының бірі, бүкіл мұсылманның аналарының бірі София анамыздың құрметіне қойылып отыр бұл есім. Тура саф дегеннен шығады ғой, таза, мөлдір, еш қоспасыз, жақсы деген негізгі сондай мағыналар өте терең. София анамызды білеміз тарихта, енді кешегі Хадиша анамыздан бастап, Айша аналарымыз, Хафса болсын, София болсын, қаншама аналарымыз бар. Бұл біз үмметке баршаға ана болып саналады. Олардың ізгі жолдары, олардан қалған хадистер, олардан қалған үлгі өнеге біздің барлық қыздарымызға, әпкелерімізге, қарындастарымызға сол жұғысты болсын деген ниетпен қойдық қой. Бірақ осыдан бірнеше жыл бұрын енді Салиха деген қызымыз дүниеге келген. Сол кезде Айнұр сүйіншілеген әлеуметтік желіде сол Салиханың есімін қойған кезде, салихалы деген сөз бар ғой қазақта, бұл араб тілінен аударған кезде ізгі деген мағына береді, енді ізгі ұрпақ болсын деген мағынада қойды ғой. Соны қойып жатқан бір қари, құран жаттаған үлкен қари ағамыз есімін қойды Салиха деп. Сол кезде Алла нәсіп етсе артынан София тусын деп бата жасаған еді, сол азан шақырып ат қойғаннан кейін. Сөйтіп біздің қызымыздың есімі өзі тумай жатып Салиха әпкесі туған кезде қойылып қойған, артынан Салиха келсін деп, София келсін деп. Сондықтан да София деген қызы Алладан дұға етіп күндіз түні сұрап жүріп, енді мойнымызға бұршақ салмасақ та Аллахтан осындай ізгі перзент сұрадық, Алла нәсіп етті. Сондықтан да шын шүкір етеміз. Енді ат қоюға келген кезде әрине ата ананың мойнында үлкен міндеттер бар, сол міндеттердің баласының алдында балалардың хақысы ғой, ата ананың міндеті, ең үлкен хақысы баласына көркем есім беру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өте үлкен мән берген. Бізде қазір біз енді ата аналар онша мән бермей кеттік қой, не болсын соны ат қоя береміз. Қазір саммит кезінде туылса Саммитбек, Саммитгүл деп ат қоя беретін болдық. Әрине ол балаларымыз да бақытты болсын, бірақ ата аналары сол бір үлкен қағиданы білмей қалады ау. Адамның, әр адамның өзінің есімінен үлесі болады дейді тағдырында. Біздің өміріміз өзімізге қойылған атқа байланысты болады көбіне. Сондықтан да қазақ жақсы мағынадағы көркем есімдерді қоюды ол өзінің парызы санау керек әр атана.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem айтқан, балаларыңа жақсы көркем есімдерден қойыңдар. Ең көркем есімдер ол Абдулла, Абдурахман, Абдурахим деген Аллаһтың сипаттарына, Алланың құлы деген мағынаны қосып отырып қоятын есімдер. Одан кейінгі ең жақсы есімдер ол пайғамбарлардың есімдері, өйткені Аллаһқа ең жақын болған сүйікті құлдары Адам атадан бастап Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассаламға дейінгі 25 пайғамбар Құранда аталады. Қайсысының атын қойса да бұл керемет көркем есімдер. Біздің қазақтың ең мықты деген, данышпан деген, көсем деген ұлтын бастаған мықтылардың барлығының аттары осындай. Енді қазақтың ұстаздардың ең алғашқы ұстаз ұстаздардың ұстазы Ыбырай Алтынсарин дейтін болсақ, оның аты Ибраһим Алтынсарин. Қазақтың бас ақыны дейтін болсақ, ол Абай. Абайдың есімі Ибраһим Құнанбаев. Сондықтан да пайғамбарлардың есімін қоюды қазақта ең жаңағы кең тараған есімдердің барлығы сол Абдурахман болып келеді, Ахмет болып келеді. Ахмет деген пайғамбарымыздың есімі, Абдурахмандың жаңағы пайғамбарымыз ең көркем есім деп айтқан есімдерден болады. Одан кейінгі ең жақсы есімдер сахабалардың, болмаса әр заманда өмір сүрген ізгі адамдардың, ұлтының көшбасшысы болған тұлғалардың, батырлардың, хандарының, шешендерінің, билерінің, Алланың сүйікті құлы болған кез келген жақсы адамның атын ырымдап қойса, балалары сондай болсын дейді ғой қазақ. Содан үлесі болады. Және одан бөлек те жақсы мағынадағы бұл қуаныш, бақыт, әртүрлі аттар болады ғой. Мереке, жақсылық деген сияқты аттар болады. Ол міндетті түрде баланың тағдырына да әсер етеді есімдер. Сондықтан да Сафия таза болсын, көңілі таза болсын, Аллаһтың таза бір ықыласты құлы болсын, Сафия анамыздай болсын деген ниетті о баста көңілімізге түйгенбіз, ниет еткенбіз. Сол себептен де Сафия деп қойдық. Сондықтан да дүниеге келіп жатқан балаларыңызға көркем, көркем, әдемі есімдер, мағыналы есімдер беруге тырысыңыздар. Аллаһ тағала сіздерге сондай жақсы ұрпақтар нәсіп етсін. Және ұл қыздарыңыздың аттары қандай болса, соған атына заты сай азамат пен азаматшалар болсын деп тілеймін. Бәрекелді балғамбек ағаны көріп отырған көрермендеріміз де осы мәселеге келгенде енді ықтиятты болар деген үмітіміз бар. Әзіреті Әли айтады екен ғой, қыз жақсылық ол нығмет деп. Енді барлық отбасыларға бала сүйе алмай жүрген жанұяларға да сіздің үйдегі қуаныш жұғысты болсын, оларға да көптеген жақсылықтар нығметтері бұйырсын. Аға, енді жаңа өзіңіз сөз басында Құранның мына Шұғара сүресін мысал етіп кеттіңіз ғой, енді мынау ақындарға азғындар ереді бірақ иман келтіріп ізгі істегендер басқа деген. Енді мынау қабілетін зиянды бағытта қолданып жүрген ақындарына азғындықты үгіттейтін өлеңдер мына қоғамға қаншалықты әсер етуі мүмкін? Және де сол өлең шумақтарынан қоғамға қандай да бір зиян келуі ықтимал ма? Әрине, әрине. Енді мен Шұғара деген сүре, ақындар деген сүре бар екенін айттым, бірақ ақындарға қатысты аятты айтпадым. Сол ақындар Шұғара деген сүреде ақындар туралы өте үлкен ауыр сөз айтылады. Енді бұл біз бұны жоққа шығарамаймыз. Адамның сөзі емес, Алланың сөзі. Ақындарға азғындар ереді дейді. Яғни ақынның өзі әлгі бұқар жырау айтады ғой, бірінші тілек тілеңіз бір Аллаға жаз басқа дейді. Бір Алланың алдында айыпты болып қалмаңыз дейді ғой. Жазу деген айыпты болып күнәһар болып қалу да. Бірінші тілек тілеңіз бір Аллаға жаз басқа, екінші тілек тілеңіз ерші ұлпасы залымның тіліне еріп аз басқа дейді. Нәпсінің сыбырлауынан, я болмаса шайтанның уәсуасынан болады ғой. Сондықтан да шайтанның салған көркем қып, әдемі қып көрсеткен, қызық қып көрсеткен нәрсесінің ар жағында үлкен зымияндықтар жатуы мүмкін. Біз абай болмасақ кез келген нәрсесінің шекарасынан шығып кетсе, ол бір зияндықтарға апарады. Сондықтан да жаңағы біреуді мақтағанда да мақтау өлеңдер ғой, ақындардың көбісін жазатын. О да дейді, мақтау өлеңде Аллаға лайықты болған мақтауды пендеге айтқан кезде де біз шектен шығып кетеміз, оның да зияны болады. Кейде бір үлкен тұлғаларын, ұлттың тұлғаларын мақтаған кезде әлгі Тудырды Қазақ, Абайды, Мұхтардай, Гималайды, енді не дейсіңдер, енді тудырмаса құлайды деген сияқты бір өлеңдер болып еді ғой. Алла сақтасын. Енді Алла тағала жалғыз, ол мұңсыз, ештеңе нәрсеге мұқтаж емес, ол тумаған, туылмаған. Сондықтан да енді құдайды тудыру деген сияқты нәрселерді ақын шабытпен айтып қалады да, ол өзі білмейді, ол өзі өте көркем көрінеді. Былай тыңдағанға өте жақсы ғой. Тудырды Семей, Абайды, Мұхтардай, Гималайды, енді тудырмаса несін енді құдайды деген сияқты нәрсе. Бір әдемі, сондай бір керемет болып естілгенмен бұл еш шариғат мақұлдамайтын өте ауыр сөздер. Ертең осыған тәубе болмаса қиын болып қалады. Сонда ақындар шабыттанып енді халықтың шапалағына бола, халықтың қошеметіне бола, я болмаса өзінің атының жақсы шығуына, елдің бәрі пах шіркін деп таңдай қағу үшін жаңағыдай
төгіліп келген өлең бәрін ақ қарасын екшемей, зиян пайдасын өлшемей, шынымен сыртқы сұлулығына қарап айтып жүру мүмкін, жазып жүру мүмкін, төгіп жүру мүмкін. Сондықтан да бұның зияны өте орасан болып жатады. Ал енді ақындарға азғындар ереді, бірақ иман келтіргендері бөлек дейді ғой бұл жерде. Енді азғын ақындар туралы айтқан кезде олар өтірік сөйлейді дейді, сай саланы кесіп кетеді дейді, істемейтін нәрсесін айтады дейді. Өздері істемейтін нәрсені біреуге істе деп, я болмаса осы нәрседен мақсат, кез келген нәрсе болады мысалы. Өтірік айтпаңдар деп өлең жазу мүмкін, бірақ ақын өзі өтірікші болуы мүмкін. Әйелдеріңе керемет қараңдар, аялаңдар, құрметтеңдер деуі мүмкін, бірақ өзі ол өз айтқан нәрсеге сай болмауы мүмкін. Ана деген керемет деп аналарға сұмдық сұмдық өлеңдер арнауы мүмкін, ал өзі анасының көңілін қалдырып мүлдем хабарласпай анасын ренжітіп жүрген пенде болуы мүмкін. Сол сияқты көп нәрселер. Құран оқыңдар, ойбой аллаға жабысыңдар деуі мүмкін, өзі құранның бетінде парағын ашпауы мүмкін. Сондықтан да ақындар өздері істемейтін нәрсені айтады дейді да жаңағы Шұғара сүресінде. Және сай саланы қаңғып кезіп кетеді деген ол да оңай емес еді. Сай сала, қуыс қуыс, ыңғыл жыңғылдың бәрі жақсы жерлер емес қой. Сондай жерлерді кезіп кететін ақындар болады. Сондықтан да ақындықты алла тағала берген екен, онда адам алладан иман сұрау керек, дұрыс жол сұрау керек. Ертең сол нығметіне жауап берген кезде айыпқа батып қалмай, бір үлкен үлкен сауаптарға ие болатындай нәрсені сұрау керек. Сондықтан да алла егер қандай да бір пенденің бойына ақындық, сөзге шешендік сондай бір қабілеттер беретін болса, соны жақсы жолда, жамандықтан қайтарып жақсылыққа шақыратын жолда, Аллахты бірлейтін жолда пайғамбарымыздың сондай өнегелі өміріне жаңағы үлгі болып баршаға соны насихаттайтын жолға жұмсауын алладан сұраймыз. Қазақтың ақындарының бәрі сондай болса екен, әрине аллаға шүкір. Бұрынғыдай енді кеңес өкіметінің атеистік кезінде үлкен ағаларымыз жырлап кетті ғой, егер мен көз күлмесе Құда, онда мен де Құдаңа түкірдім деген сияқты үлкен сөздерді айтып қалды. Кітабын оқысаң кейде шошисың кейбір ақындардың, бірақ білмейміз енді олар тәуба қылды ма қылмады ма, бірақ Аллах тағала сондай мейірімді, өзіне серік қоспаған құлдарының кез келген күнәсін кешіреді. Сондықтан да білмей айтқан сөздерін Алла тағала кешірсін, бірақ қазіргі алланы танып өзінің ата діні тілі салт дәстүрі бәрі қайтып келіп жатқан кезде әр ақын абай болу керек, өйткені шаңның тозаңындай нәрсе сұралатын кезде ол сөз деген үлкен нәрсе ғой. Сөз деген сондықтанда пайғамбарымыз хадисінде айтады, кімде кім аллаға және ақыретке иман келтіретін болса жақсы сөз сөйлесін, болмаса үндемей ақ қойсын дейді да, болмаса үндемей ақ қойсын дейді. Сондықтан ақындар сөйлесе тек жақсылықты жырлау керек, шындықты айту керек, хақты айту керек. Әйтпесе енді елдің көңілін бұзатын, нәпсісін қоздыратын жаңағы сүйем күйем пәлен түген деп бір адамның оңаша екі адамның арасындағы бір керемет сезімдерді қатты өлеңге қосып жырлап адамдардың нәпсісін қоздыруы мүмкін. Сондықтан ондай нәрселерден абай болса дейміз. Бәрекелді аға, ең абзал өлең иә алланы ұлықтаған дейді ғой, өзіңіз секілді имандылықты дәріптеп жүрген, жақсылықтың жарысы болып жүрген шынайы ақындар көп бола берсін. Енді балғынбек аға, данышпан абай атамыз айтады ғой, сөз түзелді тыңдаушым сен де түзел дейді. Енді мына сахабалар да уақытында мына исламға дейінгі айтқан өлеңдерін түзеткен екен. Енді сіз де мынау жазған өлеңдеріңізді ұзақ уақыттан кейін қарап редакция жасап жаңағыдай бір түзеткен тұстар көп бола ма? Енді түзейтін сөзіміз көп, түзейтін емес, вообще жоқ қылып өртеп жойып жіберетін сөздеріміз көп. Енді енді ол қай жерде не айтқанымызды ала біледі, жазылып қалды ма, камераға бейнебаянға түсіп қалды ма. Енді мүмкіндігінше кітап болып шығып жатса, жеке өзіміздің кітабымыз шыққан жоқ, бірақ ақындардың бір жинақтары шықты ғой, сондағы кейбір олпы сөздерімізді түзеткіміз келеді. Бірақ редактор өзіміз болсақ түзетеміз, бірақ басқа біреулер жинақтап жіберген айтыстың жинақтарында енді әттең ай дейтін өлеңдеріміз кетіп қалды. Жоқ емес, өкінеміз. Енді алдағы уақытта кітап шығарса міндетті түрде оның бәрін, енді адам тәуба етсе әрине тәубасы қабыл етеді ғой алла тағала. Сондықтан да бұрын қате айтып қалған сөздеріміз болса оны түзеу еш сөкеттігі жоқ деп ойлаймын. Түзелуі керек адам.
жассам жас қосылған сайын, өмірлік тәжірибең көбейген сайын, білімің артқан сайын, әрине бұрынғы сөздеріңнің қате болғанын, бұрынғы мінездеріңнің, әрекеттеріңнің қате болғанын түсінесің. Оның ішінде жарайды, жастықпен, басқа себептермен артық айтып қою мүмкін, бірақ көбісі мүлде айтылмағаны жақсы болатын, айтылмағаны жақсы еді дейтін сөздер болса, енді білмеймін мен. Осы уақытқа дейін айтыстарда да неше түрін айттық қой. Біреудің некелі жарына көз салып, сөз салып, әзіл үшін жеңгемен де, анамен де, қарындаспен де, балдызбен де, әртүрлі халыққа қызық үшін керекті керек емес әңгімелерді көп айттық. Сол үшін Алланың алдында шынымен де тәуба қыламын, Алладан кешірім сұраймын. Алдағы уақытта түзетуге мүмкіндік болмаса, әрине түзелер едім. Өйткені ақындық деген біздің айтыскерлік суырып салма, сол өнер суырып салмалық деген нәрсе сол табан астында халықтың көз алдында туатын болғаннан кейін оны түзеп отыруға бізге уақыт жоқ. Қалай келіп қалды солай айтып жібереміз, оның өкініші көп болады әрине. Ал егер де жазып отырып ойланып отырып шығаратын нәрсе болса, оны әрине күзеуге де түзеуге де мүмкіндік болса, ол әрине жақсы болатын еді. Бірақ айтыскерліктің бір ең қауіпті жері де, ең бағалы жері де сол сұрып салмақта табан астында туатындығында ғой. Сондықтан жаңа айттым ғой басында, кезінде халыққа қол соқтырған өлеңіміз кейін өзімізге сан соқтырды деп. Расында да ондай сөздеріміз жоқ емес. Алланың алдында, халықтың алдында да, қарсыластарымыздың алдында да кешірім сұрауға еш қымсынбаймыз және соны дұрыс деп есептеймін. Алла риза болсын балам ега. Алла өткен күндерімізді кешіріп, келешектегі сансыз жамандықтардан бізді сақтасын. Иә, мына есті өлең даналық бұлағы дейді ғой, пайдалы сөздің сауабы мынау ақыретте де артыңыздан сауап болып бара берсін. Енді балам егаға, енді мынау егер сізге мынау өміріңізді өзгерте алатындай бір құдірет берілсе, қай жерде өмір сүріп, қай жерде өлең жазар едіңіз? Осы сұрақ мен ойлаймын, тек мұсылман адамға емес, кез келген адамға қойылса, әрине өзінің ұлтын, өзінің мекенін, өзінің ата-анасын, өзінің жақындарын таңдайтын еді деп ойлаймын. Біз ең бірінші әр сәтте айтамыз, Раббымның Алла болғанына ризамын, дінімнің ислам болғанына ризамын, пайғамбарымның Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам болғанына ризамын дейміз. Тағдырымызға риза боламыз. Ол ащы болсын, тәтті болсын, сынақтан тұрсын, бақыттан тұрсын, қиыншылықтан тұрсын, біз тағдырымызға риза болуымыз керек. Өйткені ол біз өзіміз таңдаған тағдыр емес, Аллахтың бізге маңдайымызға жазып қойған тағдыры, соған риза болуымыз керек. Сондықтан да мен Аллахтың маған бұйыртқан тағдырына шексіз ризамын. Маған сондай бір керемет ұлттың перзенті болды. Жеті атаға дейін қыз алыспай, қанның тазалығын сақтаған, малын жанынан, жанын арынан, арын жанынан, малын арынан артық көрген, керісінше арын малынан артық көрген сонда бір қазақ деген ұлттың өкілі болғаным және ең бастысы бүкіл адамзатқа бұйыра бермейтін иман деген нәрсені Алла нәсіп еткен мұсылман қауымынан болғаныма шексіз ризамын. Сондықтан да мен өмірімді қайта таңдауға мүмкіндік берілсе, әрине мен мұсылман болар едім, әрине мен қазақ болар едім, әрине мен осы тәуелсіз елде жетісудай жерде өз отбасымда өз анам құсағынан шығып өз әкемнің перзенті болғанымды қалаймын. Бірақ егер мүмкіндік болса, өмірімді басқаша бағытта құрар ма едім деп ойлаймын. Қазіргі білгенімді ертерек білсем, әлгі абайды өкінеді ғой, жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім, ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгіліне кештермедім деген өкініш, ол дұрыс өкініш. Ал енді былай тағдырыңдағы үлкен ананың құрсағында жазылып қоятын тағдырға біз өте ризамыз. Ең мәуелі мұсылман болғанымызға әлхамдулилла дейміз ғой біз. Жай ғана иә мұсылманбыз демейміз, әлхамдулилла мұсылманбыз дейміз, әлхамдулилла мұсылманмын, әлхамдулилла қазақпын. Бірақ өлең жазғанда қай жерді таңдар едіңіз? Мен мүмкін болса бала күнімде сол құран жаттауға кетер едім. Алланы тануға, ғылым жолына түскенім әлдеқайда пайдалы болатын деді, білмеймін ғой енді. Бірақ бүгінде Алла тағала жаңағыдай көркем ұл қыздар беріп,
соларды дұрыс бағытта өзім жетпеген биіктерге сол ұл қыздарымды шығаруға мүмкіндік беріп отыр ғой. Сондықтан өзім тағдырыма да еш өкінбеймін. Мүмкін болса ұлдарымды, қыздарымды сол жақсы ізгі жолға қари, хафиз, ғалым болсын деп, Алланы танысын, Құранды білсін деп соған тәрбиелеуге тырысамын. Өйткені балаңа Құранды үйрет, қалғанның барлығын Құран өзі үйретеді дегендей. Біз ұл қыздарымызды сол жақсылыққа жақсы болсын десек, мақтанышымыз болсын, ата анасына кір келтірмесін, арын таза ұстасын дейтін болсақ, намысы биік болсын дейтін болсақ, ең әуелі Алланы танытуымыз керек, оның елшісін, пайғамбарын танытуымыз керек. Қалған нәрсенің барлығын Алланың елшісі және Алла тағала өз Құранында сол балаларымызды өзі тәрбиелейді, қалғанын бәрін үйретеді деп сенеміз. Әрине, Алла риза болсын. Қазақстан әр қазақтың құтты шаңырағы ғой. Сондықтан да осы жерде өніп өскеннен кейін әр қазақ өзіңіз секілді елін жақсы көру керек. Алла риза болсын аға. Аға, енді мынау қазіргі қазақ қыз жігіттеріне бағаңыз қандай болса дейсіз, олардың жаңа білімі, тәрбиесі, өмірлік ұстанымын қалай сипаттайсыз? Көңіліңіз тола ма? Енді көңіліміз толады толмайды дейтінде, енді жалпыға бірдей баға жоқ па? Жалпыға бірдей баға жоқ. Ел іші болғаннан кейін оның ішінде жақсысы да болады, жаманы да болады, арлысы, ұяттысы, ибалысы болады, оған қарама қарсы мағынадағы адамдар да болады. Оның үстіне қазір бір үлкен бүліктердің ақыр заманның алдындағы бір қаптаған фитналардың заманы болғаннан кейін, мысалы әртүрлі пайғамбарлар келді, әртүрлі қауымға келді, сол қауымдардың әрқайсысының басында әртүрлі проблемалар болды. Біреулерінде Аллаға серік қосу көбейіп кетті, біреулерінде тараздан жеу көбейіп кетті, біреулерінде арақ шарап нашақорлық көбейіп кетті, бір қауымдарда зинақорлық көбейіп кетті, бір қауымдарда алдау арбау көбейіп кетті деген сияқты әр қауымның өзінің проблемасы болды. Ал қазіргі мына қауымда бүкіл пайғамбарлардың, бүкіл қауымдардың басындағы күнәлердің барлығы бұрқ етіп бәрі шығып жатқан кез. Қазір өтірік те, таразыдан жеу де, өсімқорлық та, бір жер бетінде қандай бүліктер болатын болса, соның барлығы жердің бетіне шыққан уақыт қой. Сондықтан өте бір қауіпті уақыт. Осы кезде маңайдағы әртүрлі жаңағы жалт жұлт еткен, өмірдің қызығы болып көрінген, бір ләззаттардың несі болып көрінген әртүрлі нәрсеге еріп кету қаупі бар. Сондықтан да қауымның ішінде неше түрлі жолға түсіп кетіп жатқан жастарды көрген кезде қарнымыз ашиды, өкінеміз, соларға дұға тілейміз, хидаят сұраймыз. Ал енді керісінше бір сондай отбасыларда сондай бір ұл қыздардың өсіп келе жатқанын көріп Аллаға шексіз шүкір етеміз. Әй, мынандай ұрпақтарымыз бар кезде енді ақыр заман қазір орнай қоймайтын шығар деп үміттенеміз. Ал кейбір бір күнәларды, кейбір жамандықтарды естіген кезде, бір дәрігерлердің бір статистикасын естіген кезде, я болмаса бір имамдардың өзінің алдына келіп мұңын шаққан әртүрлі адамдардың басындағы проблемаларды естіген кезде тура жүрегіміз кеудемізге сыймай сондай бір қорқыныш, үрей билеп кетеді. Әні міне ақыр заман орнап қалатындай күйде отырамыз. Сондықтан өзі үрей мен үміт, қорқыныш пен бір сенім деген нәрсе өзі қатар жүретін нәрсе ғой. Әлгі Омар радиаллаху анху сахабаның айтатыны бар. Егер бүкіл адам жәннатқа кіреді, бір ғана адам тозаққа кіреді десе, сол мен болып қалмайыншы деп қорқып тұрамын дейді. Ал керісінше бүкіл адамның барлығы тозаққа түседі, бір ақ адам жәннатқа кіреді десе, сол мен шығармын деп үмітімді үзбеймін дейді. Сол сияқты әй, осы қазақ ел болып кетеді ау, қоғамымыз мықты дамиды ау деген үміт ешқашан біздің кеудемізде сөнбейді. Осы дүние тұрғанша тұрса екен біздің тәуелсіз еліміз деп үлкен сеніммен қараймыз. Бірақ кешегі қоғамдағы болып жатқан бір тіл мәселесі болсын, дін мәселесі болсын, бір саясат болсын, бір қоғамдағы әртүрлі нәрселер, елдің пейілі бар, мына биліктегілердің сыйқы бар, барлығын көрген кезде кейде бір түңіліп те кете жаздайсың. Кеше депутаттардың ант беріп жатқанында, құдай ау, елдің халықтың қалаулы деген аты бар ғой, халықтың қалаулысы деген. Мен ана жерден ешқандай бір қалаулы адамды көріп, қалаулы адам сөзін тыңдап отырған жоқпын. Сондай сондай ащы нәрсені ақындарымыз да қоғам лайықты бағасын беріп дұрысын айтып жатыр ғой. Соның бәрін түзеу үшін бәріміз көп болып атсалысуымыз керек. Енді расында да ішіміз удай ашитын нәрселер бар, бірақ
жалпы алган кезде ошо тәуелсиздик орнагалы бери менин жүрөгүмө бир үлкөн бир кубаныч сыйлайтын нерсе биз ошо убакытка дейин бир кулдук санада келген адамдарбыз. Отары болдук Ресейдин, ал күнгө дейин отары сыяктуу бизди санайды. Өйткени биздин Совет өкмөтүн көрүп калган адамдардын али де бир боюнда коркунуч бар. Орус келет деп балачылаган кезде коркуткан урпак кой бизге. Сол бир бөтөн улуттун адамын көрсө казакчасы бетип орусча сөзү жок болсо да шала орусчасы менен орусча шүлдүрлөп кететин бир адетибиз бар. Бирок ошо 91-ден кийин мына 91-ден бери мынакей быйыл 30 жыл кой 30'a келген жастардан төмөн карай тәуелсиз Казакстанда туган жастардын боюнда кулдук санадан көрө эркиндик, тәуелсиз, азат элдин урпагы экенин, өзүнүн көк туун мактан эдетин жаш урпактардын жаңагы бир үлкен каум болуп каулап өсүп келе жатканын көргөн кезде кичине жүрөгүмө бир кубаныч уялайды. Жана сол жаштарыбыздын көбүсү Раббысын таанып, мешитке барып, дуга жасап, намазга жакын болуп, арак шараптан, нашадан баш тартып атканы өтө жаксы, бир адамга үлкөн сеним уялатат. Бирок бир кийде эфирлерден көрүп калган кезде анан калалымы бар, кош ылайыгы бар, башкасы бар, башкасы бар. Кичинтай бир жап жас өкүрүмдөй кыздарыбыздын бири бири менен урушуп керисип алги ауылдагы жаман үлкөн бир шайпап айелдердин айтпайтын сөзүн эркектердин көзүнчө айтпауы мүмкүн. Ол шайпап айелдер бири бири менен гана урушуу мүмкүн, бирок ана эфирде отуруп алып казактын кызы деген атка сондой бир уят келтирип ана жердеги жигиттерди жигиттеп коюп айтууга менин аузум бармайт. Кыздарын казактын кызы деген әдемі бір нәрсеге ол қыздарды қимаймын. Сондай кезде өзі дүниеде бәрі не кезек кезек екен ғой, бір жағынан қуанып жүрсең бір жағынан түңіліп жүресің. Бірақ сол жастарымыз енді қайтеміз, оларды кесіп тастай алмаймыз, өз қолыңды өзің кеспейсің деген сияқты. Қазір батпақтан бала жасап ағаштан қазақ жасай алмай отырған кезде оның үстіне отанымыздан жүздеп мыңмыңдап бір отбасылар шетелге көшіп жатқан кезде бізге расында да әр қазақ қымбат қой. Сабыр Адаев айтқандай әр қазақ менің жалғызым дейді. Бірақ сол жаңағы жігіт пен қыздар қазағым деп айтуға келе ма келмей ма, соларды тағы да қиып жібергім келмейді. Өкпеге қисақ деп өлімге қимаймыз ғой, бірақ дегенмен де соларға алла хидаят берсе екен, ата аналар қалай тәрбиеледі, болашақта біз ұрпағымызға дұрыс тәрбие берейікші, жастар дұрыста бағытта болса екен деген бір арманмен күнделікті көзілеміз. Көзімізді ашқанда да сол арманмен таңымызды атырамыз. Әмин аға, алла тағала сол ниетімізге жақсы ойларымызға жеткізсін. Енді Валымбек ағаны қазақ қария көрсе ет жүрегі елжіреп тұрамыз ғой енді бәрімізде. Енді Мұқағали ақын айтады, мынау қариялар азайып бара жатыр дейді. Енді сол ақын іздеген қарияларды сіз қалай бейнелеп, қалай суреттейсіз, және де сол қариялардың қатары бүгінде түгенделді ме, жоқ әлде де аз ба? Енді қариялар азайып бара жатыр деп Мұқағали жылап кетті ғой, сол кезде азайып азайып жоғалып кетті ғой солар, сол кісілер. Енді қазір қария жоқ деп айта алмаймыз, бірақ расында да бір шырақ алып іздейтіндей бір заман болып тұр. Құдай жоқ деген дін апиын деген азаматтар бүгін ақсақал болатын жасқа келсе де әлі де қария болғысы келмейді, сақал қойғысы келмейді. 70'te емес, баяғыда 60'тағы кісілер екен. Мен кішкентай күнімде ауылда наурыз көже жаңағы айт әртүрлі нәрселерге ауылдың кемпір шалының бәрі келеді ғой. Сол кезде мен өзім ата мен апа санап өскенмін. Математиканы сол үйге келген қонақтар бір апа, екі апа, үш апа деп, ол кезде апалардың бәрі кимешекпен ақ жаулықты сондай апалар, жалаңбас апа деген көрмейтінбіз. Сосын аталардың бәрі сақалды болатын, бір ата, екі ата, үш ата деп. Мен математиканы сол үйге келген қонақ аталар мен апаларды, әжелерді санап солай математиканы үйренгем. Қазір ондай аталар, ондай апалар жоқ. Қазір 60-мен 70-80-нен асса да егінде бір тал сақалы жоқ, тойға барса жаңағы қызыл өрік па, қазір қандай хитандерге ортаға шығып алып билей жөнелетін, қағыстырып 100 грамм алып қоюға кетер емес. Немере бағудан гөрі немерелерін садикке жіберіп тырнақтарын бояп, шаштарын бояп отыратын әжелерді көреміз ғой. Сондықтан да қазір бір қариялардың қарт кезі, бірақ қоғамымызда сондай бір жақсы енді сол 40-тың
50'nin 40'ın şamasında elge jaksı söz aytıp jürgen keşege endi Abdugaffar ağalarımız erte ketip qaldı ğa sol kişilerin jasında soğan tayap qalğan biraz ustazlarımız var ağalarımız var соларга карап энди бүгүн 40да 50де болгон эртеңки күнүн карыясы солар го кезинде алга акын айтпакчы мына таулар кете десең дау бармас сосын биздер айналабыз тауларга деп казирге үлкөндөр кетеди сонун ордуна мен биздер де келебиз го эртең карыя болобуз го Кудай кааласа катаймайм турмайбыз адам болгасаң алла өмүр берсе жанымызды алып коймаса картаябыз го баарыбыз сол кезде карыя деген атка ылайык болсак экен деп пайгамбарыбыз алладан сураган дугасы бар жаксы картаюуду сураган өтө катты әлсиз кубаты кемип алжып кетүүден каусап калуудан пана сураган бирок сол өзүнүн жасына сай сөз айтатындай азамат болууга тырышуу керек кой казыр кээде карасаң бир жаштар карыянын сөзүн айтып турат 30-40 тіпті айтыскер акындардын өзү жас акындар чыкты го өрүмдүү жаштар солордун өзү үлкөндөр айтпайтын сөздү айтып керемет калктын муң муктажын жогун жоктоп туура элдин керек сөзүн айткан кезде сондай каршадай балдардын бир үлкөн аксакалдын сөзүн айтып отурганын сондай билик бергенине билим бергенине акыл өрө бергенине шүкүр этесиң ал кээде бир сондай аксакал деп бата бериңиз деп кол жайган кезде аксакалдын сөзүн айта албай аталы сөзү жок баталы тилеги жок сондай үлкөндөрдү көрөсүң сондуктан энди биз айыптоого шеберимиз го бирок айыптабай ак коеюкчу эртең өзүбүз да карыя болобуз ар кайсыбызга алла таала жашыбызга сай өмүрлүк тажрыйбабызга сай сөз сүйлөп жаштарга дурус багыт берип энди биздин каумдун биздин үмөттүн эң жакшы үмөт болгон себеби жакшылыктан жамандыктан кайтарып жакшылыкка чакыргандыгы үчүн го сондуктан да карыя болуу жашка байланыштуу эмес алги жасы киши демегин колуңа жатса алги акыл асса ага тут дейди го кой азыгы демегин колуңа жатса жакса сака тут жасы киши демегин акыл асса ага тут деп биздин карыялык жашка жетпесе да сол карыялардын сөзүн айтып жүргөн устаздар бар баурлар бар акын баурларыбыз бар сондай азаматтарыбыз жок эмес сондуктан да карыя кат болсо да сол карыялардын аткаратын көтөрөтүн жүгүн көтөрүп жүргөн жаштарыбыз баршылык аллага шүгүр дейбиз алла ыраазы болсун ага иә пайгамбарыбыздын өзү мына карыялардын жанында береке бар деген береке бар деген экен го алла таала биздин да эртең кайган чагыбызда сондай берекели карыя казыналы карт болуубузда кудай таала буйрусун энди балгынбек ага сухбаттарыңыздын биринде анау жубайымды катты кызганам деген экенсиз тіпті оны төркініне жалгыз жібермейді екенсіз осының себебін немен байланыстырасыз әйел заты деген ең әуел дүниеге келгеннен әкенің мойнындағы аманат қой ең қымбат дүние ең асыл дүние біз бұл дүниеде аялап ардақтап басқаға басқадан жасырып сондай бір ақша болсын алтын болсын қымбат тастар болсын бір өте керекті нәрсені адам соншалықты қорғаштайды ғой бірақ әйел заты ол алтыннан да гаухар асыл тастардан да акчадан да кез келген нерседен да артык кой ал әйел заты деген сондуктан біз әуелі аналарымызды одан кейін әпке қарындастарымызды одан кейін жұбайларымызды одан кейін өзіміздің белімізден шыққан қыздарымызды көздің қарасындай қорғауымыз керек қой біздің салтымызда ол бар еді қазақта қызға қызыл үйден тыйым одан қалса қара күннен тыйым деген сөз бар оның мағынасы қыздың бір тұмшалап бір түрмеге тығып тастау емес қырық үйден тыйым деген себебі көрші деген ұғым бар көрші ақысы құдайдың хақысы дейді көрші қырық үйге дейін болады деген пайғамбарымыздың хадисі бар яғни адам баласы қызын қалай қадірлейтін болса сол қыздың жақсы болуына соның тәрбиесіне тек отбасы ғана емес маңайындағы көрші ағайын жақындардың бәрі жауапты деген сөз ғой сондықтан да қазақ қызды қонақ деп білген қазақ қызды аялаған ардақтаған сол себептен де ең жақсы нәрсені бөтен көзден қызғану өйткені маңайда арам пиғылды жаман ниетті ойы бұзық нәпсіне ерген рухани ауруы дерті көп адамдар көп
сондықтан да адам өзінің ең қымбат нәрсесін соншалықты қорғау керек. Өйткені енді қолыңа жаңа телефон сатып алғанда да бетіне бір сақтайтын әлгі сынудан сақтайтын пленка жапсырып неше түрлі қап алып құрметтеп соншалықты бір аялаймыз ғой. Ал ол түкке тұрмайтын нәрсе де адамның өмірін ұрлап жатқан бір бүлікке апара жатқан нәрсе болуы мүмкін. Бірақ әйел заты деген ең қорғауға лайықты бір асыл қазына болатын болса ол біздің әйелдеріміз. Сондықтан енді әйелді қызғану ол міндеті. Кімде кім әйелін қызғанбаса ондай пендені дәйүс деп атайды дейміз. Дәйүс жәннаттың иісін де сезбейді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Төркінге жалғыз жіберу деген ол қалай? Негізі мүмкін болса жаңағы өсек аяң тарап кетпес үшін, ей мынау күйеуінсіз келіпті, қыз әкесінің үйіне өзі кепті дейді, ол я болмаса бір жиендерін ертіп апару керек, күйеуі бара алмай қалған жағдайда, я болмаса ерімен бірге бару керек қой. Бұл қазақтың салтында солай болған. Сондықтан да енді ол өзі де әлгі қыз баласы барған жеріне балдай сіңіп судай сіңіп балдай батып кетуді қалайды. Сондықтан да мен өзім жұбайым да менсіз өзінің үйіне бара бергісі келмейді. Бір жағынан сол болатын шығар. Екінші жағынан біздің міндетіміз қазір көшеде санын ашып жүрген, кіндігін ашып жүрген қыздарды көрсем, мен сол үйде намысты еркек жоқ екенін бірден түсінем деген екен Майк Тайсон деген бүкіл әлем мойындаған темір жұдырық боксшымыз бар ғой. Сол айтқан екен, расында да көшеде ашық шашық жүрген қыз көрсем, ол үйде намысты еркек жоқ екенін бірден білемін. Сондықтан да намыссыз болып қалудан, дәйіс болып қалудан Алла сақтасын. Әрбір қазақтың азаматы ең бірінші анасын аялап құрметтесін, әпке қарындастарын, қыздарын, жұбайларын алақанға салып аяласын. Біз әйелдерімізді солай құрметтеп, солай қызғарып, солай лайықты деңгейде өз бағасын берген кезде ғана мықты ел бола аламыз. Қазір қыздарымыздың көшеге шығып, жаңағы алаңға шығып, аналарымыздың жоғын теңдік сұрап, өзінің құқығын талап етуі бұл біздің еркектердің әлсіз болып кеткендігін көрсетеді. Сондықтан да қазақтың анасы жыламасын десек, еркектері мықты болсын. Алла риза болсын Балғамбек аға, арнайы уақыт бөліп, риясыз әңгімеңізге арнайы уақыт бергеніңізге көп көп рахмет. Алла тағала әрбір амалымызды қабыл ете берсін. Әрдайым жақсылықта, Алланың амандығында қауышайық аға. Әмин. Бүкіл елімізге, халқымызға, отанымызға Алла тағала берекетін, өзінің рахымын, мейірімін, нұрын жаудырсын. Бізге көмекші болған осы қазақтың елі ғой, халқы. Сондықтан да осы халқымыз үшін отқа да суға да түсуге дайынбыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын, баянды болсын. Алла баршамызға екіден жақсылығын нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.